Форум барысында облыс әкімі мемлекет басшысы өз жолдауында ауыл аманаты, жер аманаты, қарызсыз қоғам жобаларына ерекше назар аударғанын, сондықтан оларды жүзеге асыруға әрбір депутаттың белсенді қатысуының маңыздылығын атап өтті. Бүгінгі дейін халық үдесі үшін қызмет ететін халық, қалалар мен жергілікті атқарушы билік арасындағы өзара байланысты нығайтуға негізделген жаңа айтып отырған ұсыныстар жан-жақты талқыланып нақты шешімдер қабылданады деп санаймын. Бұл үлкен мәртебе, әрі зор жауапкершілік. Аманатқа сенім артып, аманат жүгін артқан азаматтардың үмітін ақтау бөлігінде абай елдің депутаттары бұл жерде халықтың үдесінен шығады деп сенім білдіремін. Форумның негізгі мақсаты мемлекет басшысының саяси реформаларының нәтижесі ретінде депутаттар мен мәслихаттар жұмысындағы өзгерістерді ілгерілету. Барлық деңгейдегі депутаттардың қызметтерін жүзеге асыру барысында мемлекеттік органдармен өзара іс-қимылын дамыту. Енді бүгінде өздеріңіз көргенде бірінші Абай облыстық аманат партия форумы өтті. Бұл форумның мақсаты ең бастысы бүкіл осы біздің аманат облысындағы атқарушы органдармен жұмыс жасап, әр ауылдағы, әр аудандағы қандай іс-шаралар бар екенін аманат партиясының сайлау алдағы бағдарламасын орындау. Бүгінгі сессияда өзіңіз естігендей 150 депутаттық орынның 123-і аманат партияның депутаттары. Сондықтан біз осы сайлау алдағы бағдарламаны орындау үшін бүгін депутаттар жинап, әр ауданда қандай мәселе бар, қай ауданда, ауылда қандай мәселе бар, шешуге тырысамыз да, оны орындауға да тырысамыз. Форум ашық диалог алаңы форматында өтіп, онда Қазақстан Республикасы президенті ұсынған реформаларды жүзеге асыру аясында өңірлерді дамыту мәселесі талқыланды. Сондай-ақ Абай облыстық аманат партиясының 2023-2027 жылға арналған сайлауалды бағдарламасының орындалуы және мәслихаттардың өкілеттілігін кеңейту мәселесі қаралды. Бүгінгі таңда Абай облысының орталығы Семей қаласында үлкен ауқымды депутаттарға, яғни аманат партиясының сайланған жаңағы барлық деңгейдегі депутаттарының форумы өтіп жатыр. Бұл тұңғыш рет. Бұл дегеніміз үлкен мүмкіндік беріп жатыр. Себебі барлық деңгейдегі облыстық, қалалық, аудандық деңгейдегі мәслихат депутаттары бұл жердегі жаңағы жергілікті билік өкілдерімен қазір бірінші бөлімі бітті, екінші бөлімде пленарлық кездесу болады. Сол жерде өзінің көкейінде жүрген жалпы сайлаушыларының сұраныстары, яғни мына аманат партиясының сайлауалды бағдарламасы жол картасына айналды. Сол жол картасының орындалуын қандай деңгейде әрмен қарай уақытында орындала ма деген сияқты сұрақтарға жауап береді деген ойдамыз. Бұл үлкен мүмкіндік депутаттарға, себебі біз жаңағы депутаттық сауал жолдағанмен де бұл жерде көзбе көз өзінің аузынан еститін боламыз. Пленарлық отырыстан кейін форум қатысушылары панельдік сессияларда білім, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау, мәдениет, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы, бақ және әлеуметтік желілермен жұмыс тақырыптарында тәжірибелерімен бөлісті. Айта кетсек, Абай облысында барлық деңгейдегі 158 мәслихат депутатының 123-і аманат партиясының мүшесі, оның 118-і бір мандатты жүйемен сайланғандар. Аяулым Рахымжан, Мұбарак Айкебаев, Алишер Абелов, арнайы ТВ-6 телеарнасы.